Дамуымыз дәйекті. Қарағанды облысы әлеуметтік экономикалық дамудың оң динамикасын сақтап отыр. Ауыл шаруашылығында тау-кен, өндеу және басқа да бірқатар салалар бойынша шаруаларын ширатқан өнімділіктің ұлғайтқан байқалады. Аппараттық жиында аймағымыздың даму көрсеткіштері сараланды. Толығырақ келесі бейне материалда. Жиында қаңтар-қыркүйек айларындағы даму көрсеткіштері баяндалды. Былтырғы жылдың осы мерзіммен салыстырғанда ауыл шаруашылығында 2,5% өсіммен 340 миллиард теңгенің өнімі шығарылады деп күтілуде. Мал басы да өрістепті. Өңірде ірі қара мал саны шамамен 606 мың басқа, жылқы 437 жарымынға, қой 825 мың, ал ешкі саны 219 мыңға жеткен. Ет өндірісі 3,5%-ға ұлғайып, 105 мың тоннаға жуықтапты. Сүт өнімі де жоспардан артық. Бұл бағытта жүйеленгенімен 3-90 қорытындысы бойынша өнеркәсіп өндірісі көлемі төмендеуі күтіледі деген аймақ басшысы өнеркәсіп басқармасы басшысынан мәселені реттеу үшін қандай жұмыстар қолға алынғанын сұрады. Тау-кен өнеркәсібінде бізде төмендеуі байқалуда. Ол бізде тың концентратын төмендеуінен, мыс концентратын төмендеуінен себебіне байланысты болатын. Қазір ол көрсеткіштер бойынша да жыл қорытындысы бойынша оң нәтижеге қол жеткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Өнеркәсіпте бізде 100,2% нақты көлем индексі, өңдеу өнеркәсібінде 100,8%. Жыл қорытындысы бойынша қара металлургия, фармацевтика, жеңіл өнеркәсіп, құрылыс индустриясында және химия өнеркәсібіндегі өсім арқылы жылдың қорытындысы бойынша оң нәтижеге қол жеткізуді жоспарлап отырмыз. Жауапты басқарма басшысынан Қазақмыс корпорациясының жыл соңына дейін берер өнімі де сұралды. Алпауыт кәсіпорын жыл қорытындысы бойынша 336 мың тонна мыс өндіреді деп күтілуде. Бұл ретте өткен жылмен салыстырғанда 8%-ға төмендеу бар екен. Ал Арселор Метал Теміртау өндірер қара металлургияда болат бойынша 14%-ға, ал шойын өндірісі бойынша 8%-ға өсім болады делінді. Сарандағы автобус зауыттары жылдың соңына дейін қанша автобус шығарайын деп отыр? Соңғы жоспарларына сәйкес 542 автобус. Жақсы. Қайрат Бектайович, мына Сарайдан бірінші автобустар келді ме қалаға? Сарай бойынша автобустар әлі келген жоқ. Олардың Қазақмыстан алатын қаржылай алашақтары бар екен. Соған байланысты олар қазіргі кезде фондқа, келісімшартқа ақшаны жібере алмай отыр. Енді келесі конкурсты өткізіп, мәселе реттелетін сынайы бар. Құрылыс бойынша жалпы көрсеткіш төмен дегенімен тұрғын үй құрылысы бойынша биыл 25%-ға өсім бар. Жеңіс Қасымбек алқалы жиында аймақ аудандардың әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштерін де зерделеді. Жұмыстары тұралап, көрсеткіштері жоспарға жетпеген аймақтың шенеуніктеріне арнайы тапсырма берді. Барлық меже бойынша оң динамиканы сақтау мақсатында жағдайды жіті бақылауда ұстау тапсырылды. Целом по 9 месяцам. Жалпы 9 ай қорытындысы бойынша транспорттан басқа барлық көрсеткіштер бойынша оң динамика сақталуды. Тау-кен өндірісінде өсім болғанын көріп отырмыз. Өндіруші сала инвестициялар бойынша да серпім жаман емес. Аймағымызда инвестициялық ахуал бар. Біздің облыс жеке меншік инвесторларды қызықтыруда. Ауыл шаруашылық саласы өнімділік бойынша да жағдай жаман емес. Жалпы жыл қорытындысы бойынша Қарағанды облысында экономикалық өсім 3,4%-ға артады деп күтілуде. Бақыт Күлматуова, Рустам Бараев, Наталья Заяц, 5-ші арна.